Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыдан Жезқазғанға жаңа теміржол бағыты ашылды. Кеше Мысты шаһарға қатынайтын пойыздың алғашқысы сапарын аттанды. Жалпы қазақстандық орманды кеңейту күні акциясы ағымдағы жылы 21 сәуірде басталады. Қарағанды облысының барлық тұрғындары осы күні акцияға қатысуға және ағаш отырғызуға шақырылады. Жас таланттарды анықтайтын облыстық жас қанат байқауы өтті. 22 мәрте ұйымдастырылған өнер бәйгесінде 20 әнші мен 8 жүргізуші бақтарын сынады. Қарағандыда 2 жасар бүлдіршінің тісін емдемек болған анестезиолог маман ауруды басатын екпенің орнына психотропты дәрі салған. Бұл туралы тексеріс жүргізген қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің өкілдері ресми мәлімдеді. Ол аздай дәргердің 2 жасар Семен Арзамасовқа берген бірнеше дәрісі тіс емханасының тіркеуінде болмаған. Препараттың бұл түрін елімізде пайдалануға да тыйым салынған екен. Сондықтан шушыққан клиниканың дәрілер тізімінде атымен болмаған препарат арнайы сараптамаға жіберілді. Өз кезегінде тіс емханасының басшылығы дауға қалған маманның дәріні қайдан алғанын білмейміз деп отыр. Ал екі бірдей баланың өліміне қатысы бар болуы мүмкін анестезиолог маман қызметінен бір жолы айырылды. Өйткені біліктілігін растайтын сертификаты сот арқылы тәркіленген. Ол аздай ауруды басатын екпеден кейін көз жұмған 2 жасар балаға дәрігердің емі тиісті дәрежеде көрсетпегені де расталды. Сондай-ақ тексеріс барысында бала өліміне ақ халаттылардың жеке кінәсі бар екені де анықталған. Енді жауапкершілікке анестезиолог маманмен бірге тіс дәрігер де тартылуы мүмкін. Қазір қос баланың өліміне қатысты сот тыңдалымдары басталды. Анестезиолог тарапынан анестезиологиялық жәрдем беру үшін бірнеше препараттар заңсыз қолданылған. Оларда емшектегі жастағы балаларда қолдануға қарсы көрсетілімдері бар. Яғни брюзепам 3 жасқа толмаған балаларға қарсы көрсетілген, профол 16 жасқа дейін қолдануға болмайды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Астана және Қазақстан митрополиті Александрмен кездесті. Митрополиттің кеншілер шаһарына іссапармен келуінің себебі қарағандылық Севастьян әулиеге арналған мерекелік шараны басқарады. Сондай-ақ жиын барысында дінаралық татулық пен келісімді нығайтудың рөлі туралы да сөз қозғалды. Севастьянды еске алуға арналған мерекелік шаралар тек Қарағанды облысындағы православ христиандар үшін ғана емес, аймақтың барлық тұрғындары үшін де зор маңызға ие. Бұл туралы облыс әкім Ерлан Қошанов мәлімдеді. Ол келген қонақтарды діни мерекесімен құттықтады. Олардың арасында Қарағанды және Шахтинск қаласының епископы Севастьян да бар. Не первый раз уже с вами встречаемся. Біз сіздермен бірінші рет кездесіп отырған жоқпыз. Сіздерді қайта көргеніме қуаныштымын. Біз білеміз, Севастьянды еске алу мерекесіне қатысуға сіздермен тағы үлкен делегация келгенін. Қаламыздың тарихында Севастьян ерекше орын алады. Бұл шара қарағандылық тұрғындар үшін өте маңызды. Бүгінде облыстың 33,1% православ дінін ұстанады. Сонымен қатар аймақта 27 православ діни бірлестігі мен 26 діни ғимараттар бар. Облыс әкім Ерлан Қошанов өз сөзінде діни бірлестіктердің татулық пен келісімді сақтаудағы рөліне тоқталды. Сондай-ақ орыс православ шіркеуі көптеген әлеуметтік мәселелерді шешуге өз үлесін қосуда. Облысымызда түрлі дін өкілдері тату тәтті өмір сүруде. Ел президентінің ұстанған саясатының нәтижесінде және елдегі тұрақтылық пен тыныштықтың арқасында қаймағы бұзылмай, барлық діндердің дамуына мүмкіндік туып отыр. Сонымен қатар сіздер халыққа әлеуметтік жағынан көмек және қолдау көрсетудесіздер. Өткен жылы Себастьян әке шахтерде болған қайғылы жағдайда бізді қолдап, жанымыздан табылдыңыз. Сол үшін де сізге рахметімді айтамын. Өз кезегінде митрополит Александр аймақ басшысына қонақ жайлылық танытқанына және шіркеу істеріне көрсетіп отырған қолдау үшін ризашылығын білдірді. Қазақстан жүздеген ұлттардың мекеніне айналған кемел мемлекет. Түрлі ұлттың өкілдері бір шаңырақ астында өмір сүруде. Бұл үшін әрине көш бастаған елбасы мен көреген саясатына алғыс айтуымыз қажет. Осы орайда Қарағанды аймағын ерекше атап өтуіміз керек. Бүгінде шіркеу істеріне қатысты мәселелерді, атқарылып жатқан жұмыстарды діндар Себастьян бізге айтып отырады. Біз үшін бүгін үлкен мереке және құттықтауыңызға рахмет айтамын. Кездесу соңында православ дінінің Қазақстандағы басшысы облыс әкіміне естелік кітап пен медаль табыс етті. Өз кезегінде аймақ басшысы да құр қол қалмады. Кеншілер шаһарының эмблемасы іспеттес монументін сыйға тартты. Екі жақ арнайы келісімге келіп қол алысты, естелікке суретке түсті.
Айжыркын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдан Жезқазғанға жаңа теміржол бағыты ашылды. Кеше Мысты шаһарға қатынайтын пойыздың алғашқысы сапарын аттанды. Облыс әкімі Ерлан Қошановтың Жезқазған аумағына жұмыс сапарында Шалғай аудандарда тұратын халық аймақ басшысына осыған дейін болған маршрутты қайта іске қосуды сұрап өтініш білдірген еді. Енді міне екі қала арасында жолаушылар пойызы күнара қатынайтын болады. Состоит из шести вагонов. Сообщением Караганда Жезказган. Поезд к отправлению готов. Разрешите тронуться в путь. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Жезқазған қаласы жасаған сапарында тұрғындар тарапынан Қарағанды Жезқазған бағытындағы пойыз жолы қашан жаңғыртылады деген сұрақ туындаған болатын. Бүгінде сол сұрақ өз жауабын тауып, алғашқы жолаушыларын тасымалдауды бастады. Алты вагоннан тұратын бұл пойыздың ерекшелігі жолаушылар үшін барлық жағдай қарастырылған. Тіпті заман талабына сай ауа баптағыш құрылғымен де жабдықталған. Мұнда теледидар, вайфай желісі де бар. Сондай-ақ әр вагонда ерекше электронды аппарат орнатылған. Бұл құрылғы арқылы әрбір жолаушы өздері қалаған фильмді таңдап көре алады. Ол үшін мына терминалға 500 теңге көлемінде ақша салу керек. Қарағанды Жезқазған пойызының алғашқы сапарына аттануына байланысты салтанатты шара да ұйымдастырылды. Теміржол бекетінде жауапты мекеме басшылары құттықтау сөз сөйлеп, шаһарымыздың өнерпаздары жолаушыларға ақ жол тілеп, әннен шашу шашты. Айта кетер болсақ, жаңа бағыттың ашылуына Қарағанды облысының әкімдігі мен қала маңындағы тасымал акционерлік қоғамы арасындағы ұзақ мерзімді қаржыландыру туралы 10 жылдық келісімге қол қойылған соң жүзеге асып отыр. Облысымыздың басшысы Ерлан Жаханұлының тапсырмасын орындау барысында бүгін біз Қарағанды Жезқазған пойызын жүргізіп отырмыз. Бұл халыққа осы Жезқазған бағытындағы Сәтбаев Ұлытау бағытындағы халықтың қатынасын жақсарту. Оған облыстық бюджеттен 236 миллион бөлінген болатын. Депутаттары бізді қолдады. Қыса халықтың керектігін түсінді. Облыс бюджетінен ақша бөлінді. Біз өз тарапымыздан біздің басқарма конкурстық процедураларын өткізіп. Бұл пойыз екі қала арасында күнара қатынайтын болады. Және жол ақысы басқалармен салыстырғанда 20%-ға төмен көрінеді. Осы бағытта пойыздардың жетіспеушілігіне байланысты Қарағанды облысының әкімдігі конкурс жариялаған болады. Сол конкурста біздің Қазақстан теміржол акционерлік қоғамының, теміржол жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының, қала маңындағы тасымал акционерлік қоғамы сол конкурсты ұтып шығып, 10 жылдық конкурсты ұтып алды. Бір билеттің құны пласткарт вагонда 2071 теңге, купе вагонда 3197 теңге, жалпы вагонда 1238 теңге. Басқа жолаушылар пойыздармен салыстырғанда біз қарадық, анализ жасап 20%-ға төмен. Бүгін алғашқы күн 100% бүкіл билеттер сатылды. Пойыз өз бағыты бойындағы барлық бекеттерге тоқтайды. Жалпы аялдама нүктелерінің саны 27. Жаңа бағыттың ашылғанына бәрінен бұрын жолаушылар дән риза. Сапарға шыққандардың қатарында Нескен апа да бар. Жезқазған өңірінің тумасы екі қала арасында жиі қатынайтынын айтады. Сол себепті де қоғамдық көліктің күн ара жүреді деген жаңалықты қуана қабыл алған. Маған өте ұнады. Осындай пойыздардың көп болғаны дұрыс қой деп ойлаймын. Тазалығы, екі дәретханасы бар. Іштері таза. Иісі даже бұрын ғана пойыздар дейміз, иісі де таза. Көп жүрем. Бұрын Жезқазғанда тұрған, сондықтан тойда малақ дегенге қалмаймыз, Жезқазғанға барып тұрамыз. Қарағанды Жезқазған бағытын ашу үшін облыстық бюджеттен 236 миллион теңге бөлінген екен. Айта кету керек, бұл қомақты қаржы бір жылдық. Дәл осындай көлемдегі ақша енді жыл сайын бөлініп отырады. Ал жалпы елімізде 2017 жылы 7 жаңа бағыт ашылған екен. Биылдың өзінде Астана-Семей, Астана-Шымкент, Алматы-Шымкент жолы бойынша жаңа пойыздар тағайындалған көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жалпы Қазақстандық орманды кеңейту күні акциясы ағымдағы жылы 21 сәуірде басталады. Қарағанды облысының барлық тұрғындары осы күні акцияға қатысуға және ағаш отырғызуға шақырылады. Аймақтық табиғи ресурстар басқармасында акция қарсаңында жұртшылықты хабардар қылу мақсатында арнайы брифинг өтті.
2014 жылы жасыл эстафета, яғни тал егу акциясы бастау алған болатын. Содан бері әр жыл сайын көктем мезгілінің ортасына таман көшет отырғызу дәстүрге айналды. Әрине әлде болса тұрғындар тарапынан қолдауды қажет ететін игі шара болғанымен жылдағы көрсеткіштер көз қуантады дейді ұйымдастырушылар. Сонымен қатар сала мамандары алдағы уақытта әр қазақстандықтың отырғызған ағашы жайқалып, үлкен ормандарға айналады деген үмітте. Жыл сайын ағаш отырғызам деген еріктілер қатары артып келеді. Әрине бұл бізді қуантады. Тұрғындар тарапынан қарқынды жұмыстар жүргізілсе деген үміттеміз. 2014 жылы 20 мың ерікті ағаш отырғызуға атсалса, ал өткен жылы 400 мың ерікті тал егуге қатысты. Ағымдағы жылы қаламыздағы орталық мәдениет және демалыс саябағында мыңнан аса көшет отырғызу жоспарланып отыр. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 10 жылдығына арналған саябақта Ленин кинотеатрының жанында тал егу жоспарда бар. Ал негізінен қаламыздың өнеркәсіптік аудандары Теміртау мен Балқаш қалаларында ағаштың басым бөлігі отырғызылады. Оның ішінде қайың, қарағай, үйеңкі тұқымдары басым болмақ. Себебі біздің аймағымыздың ауа райына сай келетін ағаштардың түрі аз. Управление парками көктемгі акция аясында 1000 ағаш отырғызуды жоспарлап отырмыз. Ал күзгі акция кезінде 468 тал егеміз. Көшет отырғызу мерзімін 3 кезеңге бөлеміз. Біздің климатымызға төзетін ағаштарды ғана отырғызамыз. Себебі өздеріңіз білетіндей Қарағандының ауа райы құбылмалы. Қаламызды көркейтіп көгалдандыруға бюджеттен арнайы қаражат бөлінеді. Дегенмен еріктілер тарапынан ат салсамын деушілерге мамандардан көмек алып ағаш отырғызуларына болады. Көшеттерді негізінен арнайы мамандармен ақылдасып сатып алған жөн. Себебі Қарағандының климаты ауыспалы болғандықтан барлық ағаштар сіңісіп кетпейді. Тіпті еріктілер үшін мамандар ағашты қалай отырғызуды сондай-ақ оны күтіп баптауды үйретеміз дейді. Тек талпыныс болса болғаны. Барлық аудан қала әкімдіктеріне арнайы орын дайындау тапсырмасы берілген болатын. Сонымен қатар қаражатты бөлінді. Дегенмен еріктілерге өз қаласын көркейтуге неге үлесін қоспасқа? Ондай жандар болса мамандар дұрыс ағаш таңдап, оны күтіп баптаудың жолында көрсетер еді. Биылғы жылы аймағымызда 420 гектар жерге 1 миллионнан жоғары көшет отырғызу жоспарланып отыр. Тал егудің басты нысандарына Саран мен Шахтинск қалалары алынады. Жергілікті атқамінерлер қала тұрғындарын сәуірдің 21-де жұмыл ағаш отырғызуға шақырады. Айжан Ералықызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таң ғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. жылы еңбек инспекциясы басқармасына түрлі мәселелер бойынша 855 өтініш келіп түскен. Тексеріс барысында мекемелерге 5 миллион теңгеден астам соммаға 25 әкімшілік айыппұл салынды. Аталмыш жансыздықтың көпшілігі еңбек ақыны дұрыс төлемеу бойынша тіркелген. Бұл мәселелерді өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте еңбек инспекциясы басқармасының басшысы баяндап берді. Еңбек инспекциясы басқармасы жыл басынан бері 295 мекемені тексеріп, 205 құқық бұзушылықты анықтады. Еңбек қауіпсіздігі сақталмағандықтан биыл 4 адам қаза тапқан. Еңбек шарты мен еңбек қауіпсіздігін орындамау негізінен ArcelorMittal компаниясында көп кездеседі. Мұның себебі тәжірибелі мамандар кетіп қалғандықтан жастарды қабылдағанда оларға жұмыс істеу тәртібі мен қауіпсіздік ережелері толық үйретілмейтін көрінеді. Жас жігіттер
шалдығы. Себебіндегі ана ортасындағы преемственность, бірінің бірі қылып преемственность. Сабақтасты жоғалып кетті. Себебіндегі қазір осы 2015-2016 жылдары 25 жыл біраз жұмыс деген тәжірибелі мамандар кетіп қалыпты, оны жасап отырды. Еңбек инспекциясы мекемелер тексеру кезінде 88 нұсқаулық берген. Атап айтқанда еңбек қатынастар 81, еңбекті қорғау және еңбек қауіпсіздігіне 7, еңбек қатынасы бойынша 22 айыппұл салынды. Бірінші 90-да мекемелер 1 миллион теңгеден астам қаржы айыппұл төлеуге міндеттелді. Оның ішінде еңбек қатынастары бойынша 194, еңбекті қорғау және еңбек қауіпсіздігі бойынша 11 құқық бұзушылық белгіленген. Биылғы жылдың алғашқы 90-ында айлығын ала алмағандардан 50 шағым түскен. Автокөлік мәселесі 51 миллион теңге қарыз, 162 адамның алдында қарызы. Бұл енді автокөлік Москваның фирмасы, Брязовскте болған бұл филиалы. Қазіргі уақытта ұлттық экономика министрлігінде осы сұрақ қаралып жатыр. Бұл жерде енді бес мемлекеттің арасында келісім шешіліп жатыр. Сонымен қатар даулы мәселелер өндірістік жарақат бойынша да жиі кездесіп жатады. Алайда облыста жұмыспен қамту барысында ешқандай құқық бұзушылық тіркелмеген дейді еңбек инспекциясының басқарма басшысы. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тәртіп сақшыларын жол көлік оқиғаларының көрсеткіші артып бара жатқандығы алаңдатып отыр. Соңғы 4 айда Қарағанды облысында 94 жол көлік оқиғасы тіркелген, салдарынан 34 адам қаза тапса, 122-сі әртүрлі деңгейдегі жарақаттар алған. Қайғылы оқиғаларды болдырмау мақсатында алдағы 4 күн бойы аймағымызда трасса алдын алу шарасы өткізіледі. 19 мен 21 сәуір аралығында Қарағанды облысының аймағында трасса жедел алдын алу шаралары жүргізіледі. Шараның басты мақсаты көлік жүргізушілер тарапынан жол жүру ережелерін бұзу фактілерін анықтау және жол көлік оқиғаларының алдын алу. Ағымдағы жылдың алғашқы маусымының қорытындысы бойынша облыста 94 жол көлік оқиғасы тіркелген. Оның ішінде 15-і республикалық маңызы бар тас жолдарда болған. Салдарынан 21 адам қаза тауып, 23-і түрлі деңгейлі жарақаттар алған. Республиканского областного местного значения. Республикалық маңызы бар тас жолдарда жол көлік оқиғаларының жиі орын алуы байқалады. Биылғы жыл бұл көрсеткіштер әлдеқайда өсіп отыр. Жақын арада ғана Бұқаршау ауданының маңында үлкен жол көлік апаты тіркелді. Салдарынан бүтіндей бір отбасының 5 мүшесі қаза тапты. Оның ішінде кәмелеттік жасқа толмаған балалар да бар. Көліктің ішінде балаларға қатысты сақтық ережелері сақталмаған. Арнайы креслолар да болмаған. Сондықтан мұндай жедел алдын алу шаралары ұйымдастырылады деп шешілді. Жедел алдын алу шараларын жүргізу барысында жол патрульдік полициясы мен жергілікті учаскелік инспекторлардың қызметтері күшейетін болады. Сондай-ақ түнгі тексерістер мен демалыс уақытындағы тексерістердің саны артатындығын тәртіп сақшылары ескертеді. Такие крупные транспортные дорожные происшествия не допустим. Жедел алдын алу шаралары барысында үлкен көлемді жол апаттарын болдырмаймыз деп үміттенемін. Әсіресе демалыс күндері жол апаттары жиі болғандықтан бұл күндері тексеріс күшейтіледі. Тұрғындар демалыста жүргендіктен жол ережелерін сақтау керектігін естен шығарып алып жатады. Сондықтан бәріне ең бірінші сақтық шараларын естен шығармағаны абзал дегіміз келеді. Сонымен қатар жедел алдын алу шараларын жүргізу барысында қоғамдық көліктер тарапынан да жол ережелерін бұзылуы да қатаң қадағалауда болады. Оның ішінде такси жүргізушілер тәртіп сақшыларының ерекше бақылауына ілікпек. Айжан Ералқызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жас таланттарды анықтайтын облыстық жас қанат байқауы өтті. 22-ші мәрте ұйымдастырылған өнер бәйгесінде 20 әнші мен 8 жүргізуші бақтарын сынады. Биылғы сайыс елордасы Астананың 20 жылдық мерейтойына арналып отыр. Екі күнге созылатын додада үздік деп танылған өнерпаздар республикалық байқауға жолдама алады. Байқаудың алғашқы кезеңінің шымылдығын ашу мәртебесі жас дарын иесі Қонысбай Нұрлатқа бұйырды. Сәтбаев қаласында өткізілген іріктеу сайысында бас жүлдені иеленген өнерпаз енді облыстық додада аталған өңірдің намысын қорғауда. Жас кезінен өнерге жақын бола білген Нұрлат осы уақытқа дейін бірнеше облыстық, республикалық, сондай-ақ халықаралық сайыстарда жүлдегер атанып үлгерген. Әнші Жас Қанат 2018 байқауының бірінші күнінде Батырхан Шүкеновтің «Жүрегімде Астана» атты музыкалық шығармасын орындады.
Іріктеу кезеңінде енді жеребе тастау арқылы іріктелдік қой, кімнің нешінші реттік нөміріне байланысты. Содан жұрттың біздегі қатысқан өнерпаздардың барлығы бірінші болып түсуге несу қашқақтау болып тұрды, оған түскен жоқ. Енді мен аяғасына осылай жеребе тастау арқылы таңдалып алынған нөмірім сол бірінші болып түсті. Енді бұл бірінші болып өнер көрсету ол үлкен жауапкершілік. Енді бүгін мінекей сол бірінші кезеңдегі бірінші орындаушы болып өнерімді көрсеттім. Бұл маған үлкен бір аса жауапкершілік жүктеді. Ойдағыдай орындап шықтым деп ойлаймын. Өзімнен кейінгі өнерпаздарға да барлығына да үлкен сәттілік тілеймін. Байқаудың алғашқы бөлімінде үміткерлер елордамыз Астана қаласына арнаған әндерді орындады, ал екінші кезеңде еркін тақырыпта. Биылғы жас қанат сайысында 20 әнші мен 8 жүргізуші бақтарын сынауда. Бас қаламыздың 20 жылдық мерейтойына орай өткізілген байқаудың ерекшеліктерін ұйымдастырушылар былай түсіндірді. Бұл бағдарлама Астанамыздың 20 жылдығына арналған. Сол аясында мына бүгінгі бірінші турымыз осыған арналады, Астанаға арналады. Өзіміздің Астанамызға 20 жылдығына сол Астанаға арналған әндерден бірінші тур. Екінші тур ол еркін немесе. Сол екі турдан ұпай жинап конкурсанттар, содан кейін сол жерден белгілі болады, қайсысы бірінші орын алады, қайсысы екінші орын алады, дипломаттар қанша болады. Сол-солдан белгілі болады. Жарыс бағдарламасы бірнеше күнге созылады. Осы аралықта аймағымыздың үздік орындаушысымен қатар үздік жүргізушісі де анықталады. Үздік деп танылғандар республикалық жарысқа жолдама иеленеді. Бұдан бөлек жүлдегерлер, демеушілер дайындаған бағалы сыйлықтармен марапатталады. Және жас қанат ән байқауының гала концертінде өнер көрсетуге мүмкіндік алады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Данықты боксшы жерлесіміз Геннадий Головкин 5 мамыр күні шаршаланға шығады. Сауль Альвареспен болу керек реванш келісімі бұзылғандықтан қазақстандық кәсіпқой бокс шебері армяндық Ванес Мартиросянмен жұдырық түйістіреді. Бокс кеші Лос-Анджелестің StubHub Center аренасында өтіледі деп жоспарланып отыр. Сарапшылардың айтуынша, бұл кездесуде жерлесіміз 4 чемпиондық белдігінің 3-ін қорғайтын болады. Қазақстандық боксшының бұл жолғы қарсыласы кәсіпқой спортта 40 мәрте жекпе-жек өткізіп, оның 36-сын жеңген, 3 рет жеңіліс тауып және бір кездесуін теңесеппен аяқтаған. Мартиросян соңғы рет 2016 жылдың 21 мамырында шаршаланға шықты. Естеріңізге сала кетер болсақ, WBA Super, WBC, IBF және IBO тұжырымдары бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы 3G 5 мамыр күні Сауль Канело Альвареспен жұдырықтасу керек болатын. Бірақ мексикалық спортшы 2 мәрте допингқа қарсы тестілеуден сүрініп, оның тыйым салынған қосымша дәрмектерді қолданған анықталған еді. Кесірінен мексикалық уақытша спорттан шектетіліп, реванштан бас тартты. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.